боп тұрып ораза тұта алмай жатсың ғой. Жігітсің ме? Тоқсың ғой, қарның тоқ, ораза тұта алмай жатсың ғой. Басыңды көтерсең, бірақ кешегі бабаларың аштан өліп еді. Аштан өлсе де дінін сатпаған еді, иманын сатпаған еді. Бір әйелге айтып отырмыз. Сіз ораза тұтпай қойыңыз, фидияңызды беремін. Сіз енді қартайып қалдыңыз ғой десем, жаңаға әйел айтады. Жоқ дейді. Қан енді ораза мен шөлдеп тұрып, тамағым құрып өлсем еді, арманым жоқ еді дейді да. Міне олар кешегілер, олардың әжелері мықты болған, олардың әжелері дәнетпен оларды емізген, олардың құсыны болған, олардың иманы болған. 74-ке келген әйел арманын қаран, қан оразада тамағым құрап өлсем еді дейді. Бізсе машинада жүріп, кайфуша қылып жүріп кетсем деп ойлаймыз. Бірақ сол кайфушамен өліп кетсеңші, біреуге азар беріп өліп кетсеңші, біреудің ақысын жеп өліп кетсеңші, біреудің қызының намысына тиіп өліп кетсеңші, біреудің бір тиын ақысын жеп өліп кетсеңші, өліммен ешкімді құтқара алмайды ағай. Кім кімді құтқара алады, айтыңызшы.